Кешеден бастап, алтын орда базарының саудагерлері өз орындарына орала бастады. Саудагерлердің жалпы жағдайын білу мақсатында «Экспресс Қазақстан» тілшісі дәл осы базарға барып қайтты. 5-ші қаңтарда сатушылар барлық тауарларын көлікке тиіп, үйлеріне алып кеткен. 60 жастағы Салтанат есімді саудагердің айтуынша, сол күні қара киініп алған 10 шақты жігіт базар әкімшілігін өртеген. Ал ондағы 100-ден аса күзетші оларға төтеп бере алмай, жан-жағы қашып кеткен. Саудагерлер Алтын Орда базарында 13 жылдан бері сөмке сатады. Қарашылар шабуыл жасаған күні ол өздерінде тауарларында қорғамаған күзетшілерге наразы. Салтанат базардағы орнына ай сайын 42.500 теңге төлеп тұрады. Оның ішіне күзет қызметі де кіреді. Түн ішінде келінімен келіп тауарларымызды алып кеттім. Базардың күзетшілеріне өкпем қара қазандай. 10 адамнан қорғай алмады. 6.500 теңге тұратын мына сөмкем жарамсыз болып қалды. Осындай тауарларым өте көп. Бұны жууға да болмайды. Темірлері түскен. 6.500 теңгеге кім алады? Сіз аласыз ба? Клиент қаншаға сұраса, соған беремін дейді саудагер. Салтанаттың екі бірдей бутигі бар. Тауарларының жалпы құны 10 миллион теңгедей болады. Бірақ ол қанша шығын келген әлі есептеп үлгермеген. Ал іш киім сататын қарсы отырған әріптесі Ажардың басында бір емес, 3 бірдей кредиті бар екен. Ажардың да саудаға қойылған тауарларының біразы жарамсыз болып қалған. Енді ол соларды лақтырып тастаудан басқа амалым жоқ деп отыр. Тауарларымның құны 2 миллион теңге. Бүгін жарамсыз болып қалған бір сөмке тауарды үйге алып кеттім. Оларды суға жусаң да кетпейді. Басымда 3 бірдей несием бар. Қалай төлейтінімді білмеймін. Тауарлардың түрі мынау. Енді бұлар өте ме өтпей ме білмеймін дейді Ажар. Ал базар әкімшілігінен бірде бір адамды таппадық. Есесіне қолына рация ұстаған бірнеше күзетшіні кездестірдік. «Экспресс Қазақстан» тілшісі күзетшілерге «Сіздер сол күні базарды неге қорғамадыңыздар? Неге қашып кеттіңіздер?» деген сауалдар қойып еді. Олар «Біз жауап бере алмаймыз. Ешқайда қашқан жоқпыз» деп жауап қайтарды. Білікшілер Алтын Орда базарының кіреберісіндегі ломбард пен ұялы телефон сататын дүкендерді тонап кеткен. Елдостың мұнда телефон сататын бутигі бар. Оның айтуынша, дүкен ломбардтың жанында орналасқандықтан екі рет тоналған. Ашуға булыққан кәсіпкер дүкен сыртында ішінде түк те жоқ деп жазып қойған. Білікшілер iPhone телефондарының қаптарын, қуаттағыштарын және екі бірдей ноутбукты үптеп кеткен. 1 миллион шығын келтірді дейді саудагер Елдос. Саудагерлер күні кеше ғана Атамекен Қазақстан Республикасының ұлттық кәсіпкерлер палатасына хабарласқан, алайда олардан көмек болатын аса сенбей отыр. Себебі ондағылар әлі күнге дейін дүкенді келіп тексеріп көрмеген, ал кәсіпкерлердің мамандарды күтетін уақыты жоқ, сондықтан Елдос өз кәсібін жалғастырып жатыр. Құрметті көрермендер, менің жеке пікірім. Мұндай әрекетке барған отандастарымыз мұның барлығы өздері сияқты қарапайым халықтың мүлкі. Олар да осы кәсіп арқылы нанын тауып жеп, бала шағасын асырап отыр. Барлығының мойнында несиелері бар ау деген ойды ойламақ түгілі санасына да кіргізбейтін сияқты. Әр адам өз тіршілігін өзі жасап, өз нанын өзі тауып жеу керек. Кәсіпкерлердің қандай жазығы бар? Жұмыс істеймін, табыс табамын деген адамның екі қолына бір күрек міндетті түрде табылады. Жұмыс жоқ, маған тек үкімет беру керек. Бизнесмендердің барлығы тойымсыздар деп санау нағыз надандықтың белгісі. Ұят тіптен. Осындай әрекеттеріңмен барша қазақ халқын жерге қараттыңдар. Осы жасаған ұрлықтарың мен бұзақылықтарыңның жазасын бұл өмірде де, ана өмірде де міндетті түрде тартатындарыңа күмәнім жоқ. Митингке шыққан адам шағымын айтып, тынышқана үйіне қайтады. Жан жағын өртеп, қопарып, одан әрі халықтың мүлкін тонап, қиратып сындыру бұл сау адамның әрекеті емес. Өкінішке орай, көптеген отандастарымыз мұны түсінбейтін сияқты. Жерімізге көз тіккен жауларымыз осындай ерме азаматтардың аңқаулығын, тіпті сауатсыздығын пайдаланып, елімізді басып алғысы келді. Сауатты адам өз отанына, өз халқына мұндай опасыз әрекеттер жасамайды. Әкімдік ғимараттар болсын, басқа да нысандар болсын, оның барлығы үкіметтің емес, халықтың меншігі. Барлығын сол халықтың қаржысынан жөндейді. Алдағы уақытта да осы азаматтарымыз есін жиып, көзін ашып, сөйледі деген үміттемін.
бейбіт өмір сүрген Қазақстанымызды отқа ұрып, шырқын бұзған қылмыскер азаматтар заң жүзінде қатаң жазаланса екен деп тілеймін. Құрметті көрермендер, назарларыңызға көп рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осы пікірме қатысты сіздердің де пікірлеріңізді білгім келеді. Сондықтан да пікірлер алаңына пікірлеріңізді жазып қалдырыңыздар. Назарларыңызға көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.